Özgede mälimettere. Kazakstan'ın 20 oblasında azamattar memleketlik kizmetlerde öz betinşe alalatın 29 connection point aşıldı. Özne özü kizmet körsetu aymaqtarı, sauda ortalıqtarı, bazarlar, avtovokzaldar jene banktar siyahtı qoğımdıq orındarı da ornalasqan. Al Öskemen qalasının tırgındarı memleketlik kizmetlerde oblas ortalığındağı sauda keşenderinde alalat. Connection Point азаматтарга электрондук үкмөт порталы аркылуу кызматтарды өз бетинче алууга көмөктөсөтүн орун. Мында клиенттер электрондук кол таңбалы отургулту жер боюнча тиркелүү, зейнетак жыйнактары тууралуу аңктама алуу, башка да таанымал кызматтарга тапшырыш бере алат. Өзүн өзүнө кызмет көрсөтүү сектору саат 10:00-дан 18:00 дейин жумуш иштейт. Жана обед убактында чыгып, сонун кызматкерлерине жүгүндүм. Ал жүгүнгө маселем ЭСП ключ алуу керек болду. 14:00 аркылуу өтө тиймди видео звонок менен керек акпараттарыбызды алдык. Сонун кызметине бармай, мына императордун ичинде орналасқан. Былтыр казакстандыктар халкка кызмет көрсөтүү орталыгындагы өзүн-өзүнө кызмет көрсөтүү секторлорунда 15 миллиондон астам кызмет алган болатын. Сол себептен ири калалар менен облус орталыктарында connection point орнотуу жобону аукумдуу этүүгө мүмкүндүк берет. Оларды орнотуу үчүн адий адам көп жыйналатын жерлер таңдалды. Қазіргі таңда басқа да онлайн қызметтерді алуға, яғни EGOV порталы арқылы алуға, бұдан басқа EGOV Mobile қосымшасы алуға және де халыққа қызмет көрсету орталығының мемлекеттік қызметтер бойынша кеңес алуға қазіргі таңда жұмыс жасауда. Алдағы уақытта екінші халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары тағы да басқа осы қаламыздағы сауда үйінде осы өзіне өзі қызмет көрсету бұрышын ашуға жоспарда бар. Бүгінгі дейін сауда орталықтары мен базарлардағы өзін-өзіне қызмет көрсету секторлары арқылы 2000-ден астам азам қызмет көрсетеді. Қаңтар айындағы ең танымал қызметтердің бірі азаматтық хал актілері туралы мәліметтерді түзетуге өтініш беру болды. Азаматтар ұлттық қор балдарға бағдарламасына қатысу үшін балдар туралы мәліметтерді қосуға өтініш берген. Мирас Марғалиев, Ернұр Райқанов, Алтай ақпарат.